Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде тіршілік хабардың кезекті көрсетілімі. Біз бүгін Көкшетау қаласынан 10 шақырым жердегі Станционный кентінің әлеуметтік экономикалық даму барысын бағамдайтын боламыз. Алдағы 20 минут бізбен бірге болыңыздар. Тоғыз жолдың торабында орналасқан Станционный кентінде 2000 жарымнан астам тұрғын бар. Елді мекенде орта мектеп, наубайхана, дәрігерлік амбулатория жұмыс істеп тұр. Облыс орталығын 6 жолақты автобан жалғайды. Тоғыз жолдың торабында орналасқан елді мекеннің болашағынан зор үміт күтуге болады. Себебі шағын және орта бизнес қарқынды даму үстінде. 2017 жылдың 10 тамыздан осы кентінде жұмыс істеймін, Станционный кентінде. Алдында Краснояр селолық округының әкімінің орынбасары болып істегенмін. Бір жарым жыл. Енді қандай жұмыс атқарылғаны келсек, осы 2017 жылы көп жұмыс атқарылды. Бізде қала әкімі Маржықбаев, Ермек Боранбайұлының көмегімен, депутаттардың көмегімен бізге көп қаржы бөлініп, бізге жаңадан жол салынды. Мектепке дейін, сосын мектептен Абай көшесіне дейін, содан Первомайс көшесінде асфальттадық. Содан бізде спорт алаңы салынды, жаңа спорт алаңы. Екі балалар алаңы салынды. Бізде екі бес этажды үй бар, соның бес этажды үйлердің дворында жұмыс атқарылып жатыр. Былтыр 2017 жылы бастап, осы көктемде біз асфальт саламыз. Станционный кентінде жұмыссыздық жоқтың қасы. Өткен жылы жұмыссыз есебінде тіркелген 26 адамның 25-і еңбекке тартылған. Елді мекен қалаға жақын орналасқандықтан басым көпшілігі облыс орталығына қатынап еңбек етеді. 2018 жылғы кесек бізге жоспарлар өте көп. Бір-екі көшені асфальттаймыз. Кейбір көшелерге жай құм сеуіп жолдарын дұрыстаймыз. 2017 жылы бізде екі жаңа өндіріс ашылды. Бірінші ол үлкен элеватор, жаңа элеваторы. Олар 2017 жылы бастап, 2018 жылы бүкіл базаларын салып, күзге қарай уже жұмыс істейді. Ақша көлемі 2,5 миллионға дейін барады. Ол біздің инвестиция, біздің кентке салған инвестиция. Жұмыс орындары 30 кісі, олар жұмыс істейді, 30 кісіге дейін. Станционный орта мектебінде 500-ге жуық оқушы білім алады. Енді жалпы мектепке келетін болсақ, біз 17-ші орта мектеп, қазіргі бүгінгі таңда 418 оқушы білім алып жатыр бұл мектепте. Сол балаларға білім беруге атсалысып жатқан 44 мұғалім, 44 мұғалімдің барлығы дерлік өз білімдерінің мамандары деп айта аламын. Бұл мектебіміздің енді мемлекеттің дамуы, ол ең бірінші көрсеткіш, ол бірінші мектепке көңілдің аударылуы. Қазіргі елбасымыздың әрбір жолдауында ең бірінші ол білім саласына деген көреген саясатының арқасында бүгінгі деңгейіміздің, мемлекетіміздің деңгейіміз осы мектептен басталады деп айтуға болады. Мектепте енді бірінші көрсеткіш ол сапа. Сапамыз, білім сапасы жылдан жылға ұлғаюда. Сонымен қатар ол түлектеріміз былтырғы оқу жылында біздің мектебімізде 7 түлек білім тәмамдады білімдерін. Оның ішіндегі ұлттық бірыңғай тестілеуге 6 түлек қатысқан болатын. Ұлттық бірыңғай тестілеудің нәтижесі бойынша біздегі 6 оқушымыздың 4-теуі тегін білім грантының иесі атанды. Оның ішіндегі 2 алтын белгі, 1 қызыл аттестатымыз бар. Оның ішіндегі бір баланы ерекше айтып кетуге болады. 140 балдың ішіндегі 134 балды облыс деңгейінде жоғары деңгейді көрсетіп отырған біздегі Абдулла оқушымыз. Қазіргі таңда Алматы қаласындағы Демире қазақ-түрік университетінде білім алуда. Яғни біз үшін ол бір үлкен көрсеткіш деп айтуға болады, біз секілді кішкентай мектептер үшін.
сонымен қатар тек қана ол ұлттық бірыңғай тестілеу ғана емес, сонымен қатар балаларымыз қалалық, облыстық, республикалық, халықаралық деңгейде білім көрсеткіштерін көрсетіп жатады. Жақсы деңгейде білім сапасын беріп жатырмын деген ойдамын. Оқу ордасының материалдық техникалық базасы жыл озған сайын нығайып келеді. Жаңа модификациядағы физика, химия, биология, ағылшын және мультимедиалық кабинеттер бар. Мектептің материалдық деңгейі, сонымен қатар біздің мемлекетімізді сандық білім беру жүйесіне біртіндеп толық қамту. Оның ішіндегі мектеп. Мектебімізде қазіргі таңда 19 білім беретін кабинеттеріміз бар. Олардың ішіндегі 5 интерактивті тақтамен қамтылған. Былай қарайтын болсаңыздар, биыл мысалға міне осы жаңа жылда оқу жылында бізге 9 планшет берілді. Алдымыздағы осы оқу жылының аяғына дейін тағы да интерактивті тақталар жоспарлы түрде беріледі деген жоспарымызда бар. Бізде барлық кабинеттер бар деп айта аламын. Жаңа форматты кабинеттер ол химия кабинеті, биология кабинеті, физика кабинеті. Сонымен қатар география кабинет, барлық кабинеттер бар негізінен қамтылған. Бірақ цифрлық сандық жүйенің бір несі, мысалға бүгінгі жарты жылдықта сандық жүйе жыл сайын жаңарып жатыр, иә? Сондықтан оның барлығын жылда-жылда біздің қалалық білім бөлімінің, қалалық әкімдіктің қолдауының арқасында, мемлекетіміздің қолдауының арқасында мектебіміздің материалдық деңгейі жылдан жылға ұлғайып жатыр деп айта аламын. Орта мектеп іргесінде Бота шағын тәрбие орталығы жұмыс істейді. Ұжымда 30-ға жуық адам бар. Екі топта 50-ге жуық балғын сапалы білім, саналы тәрбие алып отыр. Біздің Бота шағын орталығы 2-ші кент ауданында орналасқан. Біздің Бота шағын орталығында 2 топ бар. Біздің Бота шағын орталығы 2009 жылы Наурызда ашылған болатын. Міне сол кезден бастап, міне 8 жыл болды. Біздің орталығымызда 2 топ бар. 2 топта қазақ тілінде. Басқа ұлттың балалары да бар. Біз әртүрлі конкурстарға қатысамыз. Сол конкурстарда бізде Дария деген қызымыз, Дарунина, сол жүлде орынға ие болды. Біздің осы мекемедегі жұмыскерлер барлықтарда осы өзіміздің шағын біздің кентте жұмыскерлері 23 бізде 23 адам еңбек етеді. Соның ішінде 4 педагог бар. 4 педагогтың барлықтары ненің білімдері жоғары. Екінші санатта. Енді не балаларға келсек, біздің балаларымыз, біздің мекемемізі өзі барлығы мекеме технологиялармен барлығымен қамтамасыз етілген. Балаларға енді білім беру саласында көп деген технологияларды қолданамыз өзіміз. Халықтың жайлы тұрмыс үшін станционный кентінде ілкімді игі шаралар атқарылуда. Әр көшеге жарық бағаналары орнатылып, тұрғындар сапалы ауыз сумен қамтылған. 78-ге аяқ бастым, зейнеткермін. Осы 2-ші көкшетауға көшіп келгеніме 3 жыл болды. Енді бұрын болған шығар қиыншылықтар бұнда. Естіп атырмыз, су жағдайы, жылу жағдайы. Мен келгенде айтайын дегенім, аздап кемшіліктер бар шығар, бірақ нақты жылу деген, су деген үйде жақсы, ондай ешқандай не жоқ, кемшілігі жоқ. Енді адам жақсы болған сайын жақсылықты іздей береді ғой. Аздап нелер бар, өйткені енді тілегіміз дегенім ғой, үлкендер тілек айтады ғой. Осында тұрып жатқандар көбі зейнеткерлер, әр Қазақстанның әр бұрыштарынан келген еңбек жасағандар. Енді өміріміз былай әрмен қарай да жақсарады деп ойлаймын. Тағы бір Алладан тілейтінім, жастардың жағдайы жақсы болсын, жақсыларға жұмыс болсын. Мынау үй панасы деген көп жастар үй панасы жүр. Сол жағы жөлсін деп үлкендерін ойлайтынын сол. Енді аса ондай қымбаршылық болмасын деп. Сол енді заманымыз жақсарып келеді деп ойлаймыз. Арман қарай жоғарыдағылар адал еңбек жасап, халықты ұмытпасын деп сол тілегіміз.
Мы когда в 75-м году приехали, да, второй как читав здесь. Мен мұнда 1975 жылдан бері тұрып келемін. Станционный кенті небір қиын жылдарды басынан өткерді. Бүгінде жылу, су, жарықтан тарығып отырған жоқпыз. Жастардың тәрбие жұмысын ұйымдастыру мәселесі көңіл қуантады. Еңбек етсең, тіршілік етуге болады. Станционный кентіне алдағы жылы мәдениет үйі салынбақшы. Ал тұрғындардың жеке баспана салуына 3000-нан астам жер телімі беріледі. Бұдан бөлек жергілікті дәрігерлік амбулатория мен дәріхана ашу жоспарланып отыр. Осы станционный кентінде уже 45 жыл тұрамын. Осы мектепте мұғалім болдым, 30 тіл пәнінен бердім. Біз осы жылда біздің елбасының жолдауын күтеміз. Елбасы ылғына бізге жалақы, зейнетақыны қосады, тұрмысымыз оңды, күтеміз жылда осы елбасының жолдауын. Біз осы поселікті қанша тұрсақты жылдан жылға тұрмыс оңды болып атыр. Жол салып атыр, детский игровой площадка істеп атыр, асфальтировать етіп атыр, барлығы. Міне біздің жаңа аким келді, ол кісіге көп рахмет, жарты жылда қанша жұмыс істеп атыр. Қаланың акімі барлығы сол елбасының жолдауын күтіп, бүкіл соның айтқанын орындап атыр. Көп рахмет үкімет. Міне, мен уже почти 70-ке кеп қалдым. Барлығына көп рахмет. Биылғы жылы станционный кентінде екі бірдей ірі инвестициялық жобасы іске асырылмақ. Содан біз тағы да бір жұмыртқаның қорабын салатын тағы да бір завод ашылды. Оған да бір 27-30 кісі жұмысқа алынды. Ек сол екі үлкен завод ашылды бізде. Мынау тағы да бір атқарылған жұмыстарымыз бар. Бізде кентте 5 газгольдер бар. Соны қазір қайтадан жұмыс атқарылып жатыр, сол газгольдерді қайтадан қалпына келтіру. Аграрлы аймақта арша 2 алып элеватор жұмыс істейді. 50-ге жуық жергілікті халық еңбекке тартылған. Әр ауданнан тонналап астық әкелінеді. Оны кептіру мен сақтау жұмысшыларға жүк төледі. Арша 2 элеватордың сыйымдығы 36 мың тонна. Мұнда 50-ге жоқ жергілікті азамат қызмет жасайды. Жалпы элеватор станционный кентінің әлеуметтік жағдайына қолғабыс етіп тұрады. Бұдан бөлек станционный кентінде астықты қабылдап экспорттайтын су жаңа элеватордың құрылысы жүріп жатыр. Нысан іске қосылғанда 20-ға жуық тұрақты жұмыс орны ашылмақ. Данное предприятие будет линейным, лицензированным. Мощность его составит 18 тысяч тонн хранения. Элеватордың сыйымдылығы 18 мың тонна, жобағына 2 миллион долларға жуықтайды. Бүгінде элеватор кеңсесінің құрылысы аяқталуға жақын. Жалпы жоспарға сәйкес, ағымдағы жылдың 3-90-да нысанды іске қосу жоспарланып отыр. Енді мәселелер айтылып отыр ғой, оған енді бәрі да қаржыға байланысты ғой, яғни сол әлгі енді сенеміз, ойлаған жоспарларға жетеміз деп. Енді мен бір себептің ойлайым, мәдениет үйінен де көбінесе мынау енді халықтың былай нелері, мысалы ерте салған үйлер көп, мұнда уже ескірген, сосын әлгі инфраструктура дейді ғой, жылу жағын трубалары бәрі ескірген жерлер бар. Мәдениет үйінен де соларды жөп алып, сосын мәдениет үйі жасаған шығарды. Біз өзімше, менімше ойлайтын сол. Өзгерістер әзбетір әсіресе бейіл. Енді ойғы қазіргі әкімді мақтап өткенді жамандаған емес. Осы шылдың ішінде бейіл жаздан бастап мен көп өзгеріс көрдім. Ұлғи осы көп техникалар келіп, екі пятиэтажка дейміз ғой, үйлер бар, соны мағайын бәрі жөйді, жолдарды жөйді, балаларын ойнайтын стадионын жақсылап қоршады, не деуші еді, көк шөп өскен сияқты, ковровый жасады, балалар ойнап батыр. Жаңа жылдың алдында тоже көп, енді мынау аяз ата қойылды, балаларға көп жақсылық болды.
Орталық көшелер абаттандырылып, қосымша 6 жарық бағана орнатылған. Көп қабат тұрғын үй ауласына 2 ойын алаңқай салынған. Көше мен аула тазалығына ерекше назар аударылады. Ағымдағы жылы орталық саябақтың құрылысы қолға алынбақ. Сол үйлер мынау пятиэтажкалар 90 жылдар салынған. 90 жылдан бері салынғаннан бері міне 2017 жылға шекейін ақша выделять етілген жоқ. Мынау қаланың әкімі Маржықбаев деген сол кісі бізге ақша выделять етіп, мынау 27 жылдан кейін детский площадка істелінді. Мына кішкентай балаларға ойнайтын. Содан дворды барын мынау бордюраларын ауыстырып, асфальтирование сондай шаруалар істелініп жатыр. Енді детский не үлкен футбольный поле салынды. Ол енді футбольный поле ол общий. Үлкендерге да жастарға да бәріне. Енді бізде бір кішкене мынау жастарға, екінші оқушылардың жастарына бір спортивный площадка салынса ма деймін. Қазір воркаут деген неше тренировочный қалада салынып жатыр ғой, сондай бірге салынса деймін. Сосын мына жерде медпункт саламыз деп жатыр. Сондай шаруалар шешілсе, халыққа мынау көмектесу, неше түрлі программалар болып жатыр ғой. Сол бойынша мынау осы детский площадкалар бәрі сол бойынша салынып жатыр ғой. Рахмет, сондайлар неге халыққа көмектесіп етіп жатқандар. Өйткені бұл жақта да енді кісілер қаладағы сияқты жақсы өмір сүргілер келеді ғой. Чтоб үйлері бәрі әдемі болсын, маңайы әдемі болсын, благоустройство болсын, территориялар бәрі жақсы болсын, асфальтирование. Осы екінші қоршауда тұрғаным бір 40 жыл болды. Темір жолда істедім, пенсияда тұрамын, пенсиядамыз. Еліміз, ауылымыз жақсы. Бұрынға 90 жылдары неден жақсы өткіміз. Свет болды, сөнген жоқ, әтен жұмыс істеді. Халық бәрі жұмыста болды. Қазір тұрмысарым жаман емес, жақсы. Әкіміз келді, жаңа әкіміз Айдар Тасқынбайұлы. Жолдары жолды, жол түзеп жатыр, асфальт жасап жатыр көшелерге. Автобус уақытында жүреді, дұрыс жүреді. Уақытында келеді, уақытында келіп қаладан барып тұрамыз. Енді өзім қазір пенсияға шыққасын пенсиядамын, намазғамын, намаз оқимыз, жұма сайын намаз өткізеді, оқимыз, намазға барамыз. Имамымыз жас жігіт, Ырысбек Азаматұлы оқып бітірген жігіт, Алматы оқып бітіріп, қазір біз екінші көшеде жұмыс істеп жатыр. Жастар оқып жатыр. Өткен жылы станционы кентіндегі юбилейный, строительная, Абай және Первомай көшелеріне ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілген. 2017 жылдың күз желтоқсан айынан бізде өзіміздің участковымыз бар. Өте жақсы қазір жұмыс істеп жүр. Осы 2018 жылдыға тағы бір мақсатымыз бар. Ол бір-екі мақсатымыз. Ол бірінші семейный врачебный амбулаторию нашего. Сол үшін бірнеше жұмыс атқарылып жатыр. Біз өзіміз денсаулық басқармасына басшыларына барып өтініш білдірдік. Олар бізге енді көмектесуіміз деп февраль-март айының облыстық мәслихаттың сессиясына олар қазір бюджетні заявка жасайын деп жатыр. Біздің кентімізде салуға, жаңадан сондай бір ғимаратты салуға. Семейный врачебный амбулаторияда 2-3 врач отырады, бүкіл кабинеттер жұмыс істейді, дәрігерлік пункт болады. Тағы да бір жұмыс атқарылып жатқанымыз мәдениет үйі салынуға. Мәдениет үйі бізге енді халқымыз өсіп жатыр. 200 орындық акт залы бар. Сосын қосымша спорт залы бар. Сондай бір өтініш білдіргенбіз. Жергілікті әкім бұл жұмыстардың биылғы жылы да жанды жалғасын табатынын жеткізді. Құрметті көрермен қауым, бүгінгі хабарымызда біз Көкшетау қаласынан 10 шақырым қашықтықта орналасқан станционный кентінің әлеуметтік экономикалық даму барысын бағамдадық. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.